қызылжарда жолды кесіп өтпек болған екі оқушыны көлік қағып кетті оқиға жая жүргіншілерге арналған жолақта болған бақылау камераларына түсірілген жазбада. көшенің қарсы бетіне өтіп бара жатқан үш баланың екеуін жеңіл көліктің қағып өткені көрінеді түрлі жарақат алған 13 және 14 жастағы жас жасөспірімдер ауруханаға жеткізілді жол көлік оқиғасы бойынша қылмыстық іс қозғалды